Бірде мынандай бір оқиға болыпты. Алдаркөсе байдан қарызға ақша алып, қарызын төлегенмен пайызын қайтара алмай әбден әлек болыпты. Уақыт өткен сайын алдардың да қарызы күннен күнге өсе беріпті. Болды, қарызыңды күтіп шаршадым. Ақшаның бәрін ертең қайтармасаң түрмеге отырғызам. Енді қайттым, енді қайттым. Қалтамда көк тиыным да жоқ. Ақшаны қайдан алсам екен, Әй, сорлы басым, ай, сорлы басым. Ей, Алдаркөсе, шық бері. Қарызыңды қайтаратын уақыт жетті. Қайтарасың ба? Әлде түрмеге барасың ба? Өзің таңда. Ағам үйде жоқ. Ақша мәселесімен қалаға кеткен еді. Ал сен кім боласың? Мен Алдаркөсенің жиені болам. Қонаққа келіп едім. Бал жарайды, Алдаркөсенің жиені. Менің үйіме жүр. Ағаң қарызымды қайтарғанша үйімде тұрасың. Ей, қарның ашқан шығар. Кел, бізбен бірге отырып тамақ іш. Ойбай-ау, соншама жапырып жегеніңнен семіріп кетесің. Ештеңе етпейді. Толсам да керек кезде арықтап аламын ғой. Алдаркөсенің қалада қашанға дейін болатынын кім біледі? Оға дейін мына қомағайға тамақ беріп асырай берем бе? Мына қыздың ішкен жеген санап жазық қояйын. Кейін Алдаркөсеге төлетіп алам. Қыз емес, қыздың атай қызыласық. Болмаймай сол қызға әркім ғашық. Әзілмен ебін тауып ойнамаса, жігіттің қарап тұрсаң, пашіркен өзі жасығай. Ай-гай, гиги-гай, гиги-гай, гиги-гай-гай. Үйлеріңде бой жеткен қыз бар ма екен? Өзіме тең құрбымды іздеп жүрмін. Құда түсейін деп. Төрлет қарағым, төрлет. Үйімізде бір бой жеткен бар. Алдаркөсенің жиені болады. Өзің қара, мүмкін ұнатып қаларсың. Бірден ұнап қалды. Мен дереу үйленгім келеді. Бұл қыздың ағасы Алдаркөсе маған көп ақша қарыздайды. Қарызын өтеп берсең, алда жүре бер. Махаббат бар жерде қайдағы ақша? Қанша керек? 100 мың. Міне ақшаң. Тек тойды бүгін жасаймыз. Бой жеткеннен ешкім еш нәрсе сұраған жоқ. Бұл жігіт қызға ұнай ма, ұнамай ма, байға ақша төленсе болды екен деп ойлады. Бай мен жігіт екеуі өлгенше мас болды. Сен осы мені сыйлайсың ба? Сен менің қайнатамсың ғой. Қалай сыйламаймын? Қайнатаң емес. Маған бәрібір. Қайнатамсың ба? Жоқсың ба? Қыз емес, қыздың атай қызыласың.
Жастар көп қыз балаға болған ғашық. Әзілмен ебін тауып ойнамасаң, жігіттің қарап тұрсам, башыркын өзі жасығай. Ай гиги гай гиги гай гиги гай гай. Кәне бір сүйейінші сені. Жоқ, біз ауылдан ұзағанда жоқпыз. Біреу көрік қойса, ұят болады. Сен менің әйелімсің, енді айтқанымды істейсің енді. Ана тұрған төбешікке жетіп алайықшы. Сонда сөйлесеміз. Ана төбешікті айтып тұрсың ба? Ой, оған дейін ұйықтап та үлгерем. Ұйықтаңыз, күйеу, ұйықтаңыз, ұйықтаңыз, күйеу, ұйықтаңыз. Жеттік пе? Сен кімсің? Сенің әйеліңмін. Сен еркексің ғой. Иә, дәл айттың, еркекпін. Не деген ақымақпын, ауылды аралап қаншама керемет қыздарды көріп, еркекке үйленгенімді қара. О, сорлы басым, сорлы басым. Кәне бір шолп еткізіп бір бетіңнен сүйейін бе сені? Кетер. Ойбай, әке шешеме не бетімді айтам? Танысық бойыңдар. Мынау менің күйеуім дейін. Сұмдық. Бұның бәрін біреуге айтып, несін әуре боламыз? 100 000 теңге өтемді төледе жаңа қалыңдық іздеп жөніңе кете бер. Сөйтсем бола ма? Әрине, болады. Қарсы болмайсың ба? Мүлде қарсы болмайым. Бірақ арамызда болған жайтты ешкімге айтпа. Абыржыма, тісімнен де шығармайым. Міне, қайтадан бойдақ болдым ой. Бұрынғыдай бай болсам да, әйтеуір еркін зіңгіттей жігітпін. Жаңа жұбайым. Ал мен барып, байдың қарызын қайтарып берейін. Әбден күтік балған шығар. Ай, байеке, менің жиенім қайда? Бейшара қызды менсіз күйеуге беруге қалай ғана арың барды. Енді мен оны қайдан іздеймін? Саған қарызыңды алып берсем, сен оңбаған менің туысымды көрінгенге ақшаға сатып. Өз обалың өзіңе. Енді мен сені сотқа берем. Түрмеде отырғызып, көзіңді түрмеде шіріткізем. Ой, бүлдірдім бәрін кешіре көр, бүлдірдім. Сотқа бермей-ақ қойшы. Анау күйеу жігіт ұсынған ақшаның бәрін саған берем. Тек түрмеге отырғызбаш. Қарызшы. Қарызыңды да кешірдім. Сонда сен немене маған ақша беріп, туған жиенімді ұмыттырғың кеп тұр ма? Жоғаққа қайдағы ақша? Ақша бергің келмей тұр ма? Онда сотқа барамыз. Берем. Алдар, берем. Қанша бересің? 100 000. Яғни күйеу жігіт берген 100 000 теңге, оған қоса мен қарыз болған 100 000 теңгемен тағы 100 000. Сонымен барлығы 300 000 теңге бола ма? Ойбай ау, ондай ақшам жоқ. Олай болса, менен қарызға ақша алсаңшы. Қарызыңды соңынан өтіп, пайызын кейін төлерсің. Енді сені туысым десем де болады. Туған жиенімді күйеуге бере салдың ғой.